Ішкі істер департаментінің басшылығы апта сайын азаматтарды жеке мәселелермен қабылдауды жалғастыруда. Ішкі істер департаментінің бастығы Берік Біләлов ведомствоның өзінде ғана емес, аудандарға да барып азаматтарды қабылдауда. Қыркүйектің 3 күні Нұр Отан партиясының қоғамдық қабылдауында өткізілген кездесуде Петропавл тұрғыны Әсел Табанақова ішкі істер департаменті бастығына жүгінген болатын. Әсел автомектепті көктем кезінде аяқтағанымен жүргізуші куәлігін ала алмаған. Белгілі болғандай, оқыту барысында автомектеп қайта тіркеуден өтіп жатқан. Сол себепті аталған автомектеп топтарының бірін тізілімге енгізуге байланысты мәселелер туындаған. Созвонились с комитетом административной полиции. Әкімшілік полиция комитетіне хабарласып, мәселенің мәнісін егжей-тегжейлік анықтап білдік. Қызылжар автомектебі тізілімге өзгерістер енгізді. Енді бұл топқа емтиханды сәтті тапсырғаннан кейін жүргізуші куәліктері берілуде. Бұл сұрақты ішкі істер департаментінің бастығы жеке бақылауына алып, бірнеше күннен соң мәселе шешілген. Вопрос мой решился положительно. Менің өтінішім қаралып, келесі күні-ақ жүргізуші куәлігімді алдым. Алдағы уақытта мұндай мәселелер болмайды деп ойлаймын. Өтінішімнің уақытылы қаралып, шешімін тапқан үшін ішкі істер департаменті бастығына алғысымды білдіремін. Міне менің куәлігім. Облыстық полиция ведомствосының басшылығы азаматтарды апта сайын қабылдайды. Қажет болған жағдайда ішкі істер департаментінің бастығы аудандарға, селолық округтерге барады. Жуырда ведомство бастығы Есіл ауданында болып қайтты. Бұл жерде өңірдің бас полицеймен кездесуге 4 адам келді. Кездесуде қаралған мәселелер аңшылық қаруға рұқсат алуға, көлікті рәсімдеу ережелеріне, ішкі істер органдарына жұмысқа орналасуға байланысты болды. Қабылдауға келген әрбір азаматтың өтініші мұқият тыңдалып, жауаптар берілді. Солтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаменті бастығының қабылдауында жыл басынан бері 250-ден астам адам болған. Өтініштердің негізгі бөлігі қылмыстық істерді тергеу, қылмыстарды ашу және кадр мәселелерімен байланысты. Сонымен қатар жыл басынан бері полиция генерал-майоры Берік Біләловке және оның жеке блогына солтүстік қазақстандықтар атынан 2000-нан аса өтініш келіп түскен. Фариза Жазитова облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.